Адал екен, жаңа жақсы шақыруға келді. Құсыңның аты кім еді? Адал. Адалдық деген не? Ол шынайы достық. Достарыңа өтірік айтпасаң, алдамасаң, айтқан уәдеңді орындасаң, бір-біріңді шын жақсы көрсең, адалдық болады. Адал адам деген, адал болып өсіп өну керек, балам. Адал адам деген бірінші өзіне адал болу керек. Айтқан уәдесіне, ісіне адал болу керек. Ең адалдықтың биігі сенімге адал болу керек балам. Ал балалар, бері келіңдер, ойындарың аяқталса. Жаңа құсбегілер құсының адалдығын тексерді. Осы адалдық туралы халқымыз, біздің ғалымдарымыз, ұлы ойшылдарымыз не деп айтқан? Мектепте не естіп тыңдадыңдар? Сол туралы айтыңдаршы кеді. Адалдық ардың ісі, мал жанға, жан арға, садаға. Байлық не керек? Адалдан жимасан. Билік не керек? Әділдік құрмасан. Адал кісі армас, арам кісі жармас. Дүлдүл ақын Жамбыл Жабаев былай депті. Шешен кісі сөз бастар, адал кісі ел бастар, адал еңбек ердің досы. Бақ іздеудің жолы осы. Шыншылдық, адалдық пен ағзалас. Шәкәрім Құдайбердіұлы былай деген екен. Кей адамнан қарағанда ит ілгері, достықты ұмытпайды, адал қызмет етеді. Адам болсаң болғайсың, адал жанды, жамандықтан аулақ бол, сүй адамды. Жақсылықты жақсылық табар іздеп, жамандық пен жақсы атақты кім шығарды? Өте жақсы айналайындар. Адам баласы адал болған сайын, уайым қайғысыз, бақытты ғұмыр кешеді. Адал болу деген адамның ең мықты қасиеті. Сендер осы біздің еліміз үшін, халқымыз үшін, мынау байтақ даламыз үшін адал еңбек еткен, жанын қиған осындай ұлы ғұламалар, батыр ерлер, хандар туралы не білесіңдер айналай? Әлемнің екінші ұстазы Әбу Насыр әл-Фараби былай деген екен. Ақыл парасат күші адамның ойлауына, пайымдауына, ғылым мен өнерді ұғынуына, жақсы мен жаманды айыруына көмектесетін күш. Осы адалдық, парасаттылықты адам өз бойына жинап алу үшін бізге ізгі амалдар керек, ізгі армандар керек, ізгі қоғам керек. Соны білесіңдер ғой. Сендердің ізгі армандарың, қандай ізгі армандарың бар, айтыңдаршы? Тәуелсіз тыныш отан. Әділ адал қоғам. Білімді, ақылды, парасатты адам болу. Елімізде өркендеп өсуі. Ал енді сендер жақсы әңгіме айттыңдар айналайындар. Ойындарыңды қаралықсыз, әділ әдемі жалғастыра беріңдер. Біз Әлғазиздің қыранының адалдығын, иесіне қанша адал қызмет ететінін тексерейік.